Дарын онлайн. Біз оқушыларға онлайн форматта білім береміз. Біздің платформада қазіргі уақытта 7 және 11 сынып аралығында 25 пән қамтылған. Оқу орталықтары мен репетиторларда білім алу орта есеппен айына 20 мыңнан жоғары. Біздің платформада білім алу айына 2000 теңге. Жобамыздың іске қосылғанына 50 күн болды. Аз уақыт ішінде 6000 оқушы тіркелді. Ата аналар тарапынан келіп жатқан ең жиі ұсыныс: пәндер саны толықтырылса екен, жоба бірінші және 11 сыныптың аралығын қамтыса екен деген ұсыныс болып жатыр. Оны есептеп қарайтын болсақ, 135 пәннен бізге 10 мыңға жуық видео түсіру керек екен. Оқушы мен мұғалімдерге арналған Яндекс Таксидің аналогы. Оқушы сабақты түсінбеген кезде қоңырау батырмасын басады. Рейтинг жүйесі бойынша қолжетімді мұғалім жауап береді. Оқушы қажеттілік бойынша ресурс, яғни мұғалімнің көмегін пайдаланып үйренеді. Дәл осылай мұғалімдер де жақсы пайда таба алады. Сәби қорынан келетін грант қаражатына біз жаңа мұғалімдер тартамыз және Дарын Teacher софтын дайындаймыз.